мына жеңген анау ақжоқтың бүкіл қазақ еліне қорған болған ер қаптағай, қаракерей қабанбай сынды батырлар, даңқы жер жарған данагөй билер мен ақындар бүкіл қазақ халқына ортақ. Міне біз Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының Қырғеңсе ауылының маңындағы ұлы бабамыздың басында тұрмыз. Бұл жер осы күнге дейін орны сақталған Өскен шаһарының маңайы. Тарихи деректер мен аңыз әңгімелердің айтуынша Төлегетай Сүйінші ұлының 13-ші ғасырдың алғашқы ширегінде осы өңірде билік еткен. Төлегетай бабамыздың Шыңғысхан шапқыншылығынан ыдыраған Найман ұлысының басын құрап, оларды Алтай, Тарбағатай, Жетісудағы мекендерінен сыр бойына бастап әкелгені анық. Оған куә тарих, оған куә халық. Жердің бәрі киелі. Еуразияның ұлы даласы аталып жүрген байтақ қазақ даласының қай шалғайы да ежелден ата қонысымыз еді. Әрісі Еуразия көшпелілері үшін, берісі қазақ халқы үшін сыр бойының орны ерекше. Қазақ ұлт болып осы өңірде ұйысты. Исі қазақ рулары жылқысы сияқты жаз шыға ұлы дала төсіне жамырай көшіп жайласа, қыс сыр бойын паналады. Сыр өңірі қазақ халқының таусылмайтын, сатылмайтын анасы, алты алаштың қара шаңырағы, тебеліп өскен тал бесігі, тіршілігіне тірек болған құт мекені, байтақ тарихымыздың шежіресі. Скиф, сақ дәуірінен кешегі қандық заманына дейінгі қалаларымыздың, астана ордаларымыздың дені сыр бойына шоғырланған. Ол заманда моншақтай тізілген сыр жағалаған қалалардың көптігі сонша ойнақтаған лақ сырдан Түркістанға дейін үйдің төбесімен секіріп жетеді екен. Сыр бойы Әбілқайыр Шайбани билеген көк орданың астанасы, Кир патшаның ғазиз базы, Тамиристің қанжығасына байланған жері, қос мүйізді Ескендір Зұлқарнайының беті қайтқан жер, Қызылбастың Дали патшасының әскерінің сағы сынып, қан жоса болған жер, бүкіл түркі әлемінің қобыз атасы, абыз атасы, жыраулардың жырауы, күй тәңірі, Баба Қорқыттың да жаны жай тапқан жер. Дін ошағының отын маздатқан, беттесе келе түрлі мәдениеттердің шарпысқан сөйтіп қайта сәулеленген жері. Оларды қатар жатқан қос әруақты бөлмей, екеуіне бірге көрікті де, сәулетті де кешен тұрғызуы осының айғағы. Ұрпақтарының жадында мәңгілік қалған Төлегетай мен Қылыштатайдың халқына сіңірген өлшеусіз еңбегі аңыздан аңызға айналып, бүгін тәуелсіз еліміздің тарихынан өзінің лайықты орнын тауып отыр. Халықтың мақтанышына айналған ұлы тұлғаларға арнап осы сәулетті кешенді тұрғызып, ел игілігіне берген Төлегетай ұрпақтары қорына және басқа жанашыр болған азаматтарға шын жүректен алғысымызды айтамыз.
Олай дейтініміз, қайта жаңғырып, жаңарған әуелі бабалар кешені тарихи сәулетті ескерткіштер қатарына қосылмақ. Сөйтіп, үйдеме келген, үйленің мен тұнуы тылсым, қыштан өрілген бабалар кесенесінің керемет мықтылығы мен асқақтығы Төлегетай қылышты бабаларымыздың ел құрметіне ерекше бөленген тұлға болғандықтарын дәлелдейді. Бұл кесенені алғаш ғылыми тұрғыда зерттеген белгілі ғалым сәулетші Ескендір Бәйтен болатын. Ол кейіннен көне кесененің сызба нұсқасын қайта қалпына келтіріп, өзіндік сәулеттік ерекшелігін айқындап берді. Бабалар кесенесінің жермен жексен болып қалуы ұрпақ үшін үлкен сын еді. Абырой болғанда Төлегетай ұрпақтары қоры және қылышты әулие ұрпақтарының ұйымдастыруы мен кесенелердің көне түп нұсқасына сәйкес жасалынған жобаны академик сәулетші Бек Әнуірбекұлы Ыбыраевтың жобасы ойдағыдай жүзеге асырылды. Қылышты әулие ұрпақтары ағайынды ысқақтар 2002 жылы ақпан айында Астана қаласынан арнайы келген ардақты ағамыз Дәлелхан Сабуровпен белсене жұмыс атқарды. Дәлелхан Сабуров бейне таспаға түсіріп, Қазақстанның жер-жеріндегі, түкпір-түкпіріндегі барлық ұрпақтарына бейне таспасын үлестірді. Сол жылы 90 айының 18 күні бабаларға арналған ас беріліп, ұрпақтары бас қосып Төлегетай баба қоры құрылып, президенті болып Қызылорда қаласының тұрғыны құрметті ағамыз Олжабай Сапарбаев тағайындалып бірқатар жұмыстар атқарылды. Кесенені қайта жаңғырту ісі 2008 жылы 30 тамызда толық аяқталды. Қадірменді қауым, ардақты ағайын, осында жиналған бәріңізді Төлегетай қылышты бабаларымыздың тарихи сәулеттік кешенінің ашылу салтанаты мен шын жүректен құттықтаймыз. Ұялаттық, алыстан арнап келдік, о ендеше бәріміз бас иелік. 1360 жылдар туып, 1450 жылдарға келіп қайтыс болған сияқты. Ал енді Төлегетайдың заманы өте қиын заман болды. Шыңғысханның тұсы наймандарға оңай тиген жоқ. Өйткені қарсыласқан тайпаларды Шыңғысхан аямаған ғой. Мына күшлік қан 15 жылдай мен соғысты найманның соңғы қаны. Демек, күшлік жеңілді, күшлік жеңілген сен оның соңына ерген жүз мыңдаған халықты, наймандарды Шыңғысхан телімге салып жіберді. Бүкіл түрік халықтарына бөліп телімге түсіп деген сол таратып жіберді. Наймандардың бір жерде тұрғынан қорықты, кек алады деп қорықты. Соның үшін жаңағы біздің қазір найманды өзбектің құрамында, қарақалпақтың құрамында, башқұрттың құрамында, ноғайдың құрамында, құдай ау кімнің құрамында жоқ, бәрінде бар. Мұны ол жайдан жай тарап кеткен жоқ, ол Шыңғысханның жарлығымен таралған нәрсе. Ал қазақ хандығының құрамында қалған қазақтар жоқ. Бұл Таян ханның інісі Бұйрық ханның қорасындағы қазақтар. Бұл Алтай мен Тарғатайда қалып қойған солар. Жаңағы Ақсоқы найман Бұйрық ханның немересі боп келеді, хан әулеті. Одан оның шөбересі Төлегетай боп отыр ғой. Енді ол туралы жаңа зерттеулер, мен жаңа бір тарихи повесть жаздым, көздеріңізге түсті ме, найманнан ескерткіші дейтін. Сонда Шыңғысханнан кейінгі наймандар бастан кешкен уақиғалар баяндалады. Ал не айтамыз? Төлегетай бабамыздың еңбегі ол Шонтеңіз жаңағы айтқан секілді. Бірінші бұтырап, бұт-жұт болып телімге түсіп кеткен өзінің халқын, тайпасын қайта құрап, қан сайлатпаған әрине, бірақ сол өзінің елін қайта құраған басын. Оның кейін сол мына қазақ хандығына кімге? Басында олар шайбанилердің қоласында болды. Өйткені Батып хан телімге түскен кезде қалған найманды шайбанидің. Шайбан жошының баласы ғой ода. Соған еншіге берген ғой. Бірақ кейін бұлар шайбаннан бөлініп қазақ хандығына әз Жәнібек пен Керей хандығын қолдап қазақ хандығы құрылғанда соған тіреу тайпалардың бірі болды. Сол шаңырақ көтергенде соның уығын бірге шанышты. Демек Төлегетай бабамыздың тарихи еңбектерін осы тұрғыдан
іздеуіміз керек. Ал басқасын бұдай қойғанда, осы қаптыған қаның ұрпақтарының өзі жетеді ғой. Қазір жер бетіндегі наймандардың саны менің есебім бойынша 3 миллионның үстіне шығып кетті. Соның жарымынан көбі Төрегетай ұрпақтары. Сол үшіне қойған ескерткіш орнатуға болады. Сол үшіне қойған күмбез тұрғызуға болады. Мынау күмбез басы қарайған өзінің жатқан жері ғой. Бұдан кейін әрі қалада, мәселен, Алматыда, Талдықорғанда, Семейде, Өскеменде Төрегетай бабамызға арналған ескерткіштер көтеріледі деп ойлаймын. Ұрпақтары оны көтеретін шығар деп ойлаймын. Ал не айтамыз, Төрегетайдың қасиеті сол міне. Құйып тұрған жаңбыр басылып, жадырап міне күн шыға келді. Бұның бәрі ұлы аруақтың қасиеті деп ұғыңыздар. Оған Төрегетай міне ойдан қырдан бүкіл республикадан басымызды қосты. Бұрын бәріміз бір Төрегетайдың баласымыз. Мысалы мен 19-шы ұрпағымын. Қасымда ана балам келген ол 20-шы ұрпағы. Мұхамеджан Тынышбаев айтады, ол 17-шы ұрпағымын дейді, Садырдан тараған. Сонда мен Садырдан да, Қарагерейден де, Матайдан да, Дөртуылдан да таратып келгенде, қазірсі 20-шы, 21-шы ұрпақ кетіп жатыр. Бұл біздің есебімізге де дәл келеді. Әр ұрпақ 30 жыл десеңіз, 20 ұрпағыңыз қанша? 600 жылдың маңайы дәл келіп тұр. Демек, Төрегетай бабамыздың рухы жасай берсін, оның ұрпақтары жасасын. Осы бастары қосыла берсін, игі ниетте, игі мақсатта бабамыздың аруағы қолдасын бердеріңізді. Рахмет. Әмин. Айтқаныңыз келсін. Рахмет. Бүгін мерекеге байланысты келе алмай қалды. Сол Қызылорда қаласының әкімі Ергенбай Мырза, Мұрат Мырза осында мына ыстық ықыласын жеткізіп, біз арқылы ардагер ағалары арқылы азғантай мына сыйлығы бар еді. Осы бүкіл Қызылордадағы үлкен тәуір деген кілемді іздеп тауып, осы мына мешітіненің алдына жаюға соған сынып жіберді. Мында осында тұр, соны қазір мына басқарушы азаматтарға мен тапсырамын. Ал енді тағы да мына мереке барлығымызға құтты болсын, Алла абырой берсін. Өзі тірісінде дос болып, тағдырдың табысуыменен атал дос болып, бірге бірін-бірін қимай Төрегетай бабада, бірін-бірін терең адамгершілікпенен, адами парасатылықпен, сыйласып, бірге ажырамас дос болған азаматтар өмірден озған кезде біздің ұрпақтарымыз тірімізде біз бір-бірімізді қалай сыйлап жүрсек, өмірден өткенде де біздің ұрпақтарымыз ажырамасын, бірге жүрсін, ынтымақта болсын, бауыр болсын, қолдан келсе жақсылығын жасасын, бірін-бірін бөлмесін, бірін-біріне кесірлік жасамасын, табалдырығын тау қылмасын. Осы біздің сүйегіміз, осыларға мәңгі ескерткіш достықтың, ынтымақтың, сыйластықтың символы болсын деп Төрегетай осында қалды. Сондықтан мына кемеңгер осы даналардың өсиеттері біздің осы екі бабаның ұрпақтарына алдағы уақытта да ынтымақтың, бірліктің, адами сыйластықтың, парасылықпенен қарым қатынас жасалатын жолдың үлгісі болып қалсын деген керек. Атамбаев, Мұхтарбек, Әмірханов, Бәделхан, Қамалханұлы, Әсет Әділхан, астаналық Мақсұт Нұриманов, Дархан Кәлетаев, Дәулет Тұрлықанов, Маратқали Нүкенов, Сәдібек Түгел, өскемендік Қайрат Мусин, Мәуітқан Рахымжанов, Думанай Маратұлы, семейлік Тұрсынғазы Мүсәпірбеков, Нәдірбек Әбсәлемов, Сендіғали Әлімбеков, марқұм ағамыз Мұхамбетхан Есболғанов, Райымбек Әділбеков, Нұрлан Халықов, Жақсыбай Бижігітов, Асқар Исағалиев, Балтабек Жұмағұлов, түркістандық Нышанбай Төрежан, Ораз Байдизаев, Керімжан Бижанов, Аспан Қажығұлов, Дулат Әбіш, Ғани Шаймарданов, Біртай Бижанов, Дүйтен Өтеміт, Мұрзахмет Шерімов, Абдіманап Шорабаев, Абылбек Жүкебаев, Сәдібек Балтабаев, Сабырхан Байдалиев. Осы азаматтарға
және ұлы бабалар кесенесін жаңғыртуға қаржылай және рухани қолдау көрсеткен басқа да көрнекті азаматтарға осы қасиетті мазар басында тұрып, оларға деген ел мен жұрттың шексіз ризашылығын білдіреміз. Құдай маңдайларыңызды аша берсін, шапағат нұрын шаша берсін. Әмірхан келей, басталы. Да? Құқым, менде басталы. Құқым, бер кезе. Бер кезе. Құлай қарай. Әуізхан, мынаны басын. Берді шаппа. Қалтанға ұйеді. Сезімдері мәңгілік оянбаға. Құдай жоқ деп асқақтап көпірі, көпті тіреп тұрғандай көкірегі, құдіреттің мойында күштілігін өмірден өтер сәтті. Ерді мүрді жаратқан сынақ қалып, иман сұрау жөнеді жынаттыр. Тойға келген құдадай құтырамыз ақыретті санадан жыраттыр. Күл ойлап пәнеден өтемін. Әнді пұшақ өтпей қалды ғой? Так, сәке, кім сірші? Кім ай, балалар? Сәке, келгіз, келгіз. Мына жүлден кесіп берші. Сәке, сәке. Бұнында кез. Тұрдың ба? Жұмыс бұнда сөз сөйін. Шешіледі бәрі. Шешіліп атырының бәрі. Жоқ, проблем жоқ. Тамам. Қай, не беремін басына қалып қойсаң, әлден бұра. Сау қолың. Қай, өткәш. Я, я. Бұл не қылам? Қақта жоқ. Шақтан қашын. Шақтан қашын. Шақтан қашын. Екі адам қашын. Қалан жоқ.